Жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы, армысыздар. Отан қорғау сырттан келген жаумен күрес қана емес, қоғамдық тәртіпті сақтап, ел тыныштығына қорған болу. Ұлттық ұланның шығыс өңірлік қолбасшылығы 55-18 әскери бөлімінің сарбаздары жыл басынан бері 38 құқық бұзушылықтың алдын алған. Басы борышын абыроймен атқарып жүрген жауынгерлердің әр күні қызық әрі қауіпті. Әріптесім Мерей Мұратханқызы өзін көше сақшысы ретінде сынап көрген еді. Толығырақ келесі материалда. Қыстың қахары жаздың аптауында ел тыныштығын күзететін жауынгерлер кезекті қызметіне аттанғалы тұр. Қаздай тізіліп сапқа тұрады. Содан кейін барлығы арнайы техникалармен Ертіс және Үлбі аумақтарына жіберіледі. Күнделікті көріп жүрген сақшылар қызметіне осылай кіріседі екен. Көше сақшылары дәл қазір қайта сапты деп, өздеріне бөлінген тесілі аумақтарға таратылатын болады. Бұл бір әскери бөлімнен бөлініп шыққан 6 ротаның бір ғана жеке құрамы. Жауынгерлердің міндеті оңай емес. Белгіленген нүктелерде тұрып, айналасын мұқият барлауы тиіс. Ерекшеліктеріміз осылай өздерінің нүктелері бойынша тұрады. Әр нүктеде өзінің әр уақыты бар. Ол дегеніміз біздің қоғамдық қауіпсіздік сақтау кезіндегі өзінің деңгейін күшейтеді. Және де ол бізге қолайлы боп саналады. Ұрлық, тонау, бұзақылық, басқа да ұсақ құқық бұзушылыққа жол бермеу, қоғамдық тәртіпті сақтау, адам өміріне араша болу. Бұл көше сақшыларының негізгі міндеті. Үш таған болып тұрған бұл сарбаздардың көздері қырағы, жүрегі түкті, білегі мықты. Олар белгіленген орындарда құр тұрмайды. Жыл басынан бері 55-18 әскери бөлімінің сарбаздары 38 қылмыстың жолын кескен. Бұл айтулы көрсеткіш. Барыс байланысты. Тұрар 15 көшесінде құқық бұзушылықтар аумақта отыр. Қалай қабылдадың? Қабылдадым, бақыт алып барам. Ішкі істер басқармасымен тығыз байланыс орнатқан патрульдік күзет ішімдікпен отырған жасөспірімдерді қолға түсірді. Әрине, өрендерді тәртіпке шақыру керек. Қатардағы жауынгер Жалғас Тоқтарбаев замандастарына үлгі болуды қалайды. Өз міндетін абырой санайды. Ұлттық ұланда сол жүрдетіп жатқаным өзім үнемі ұнайды. Көшеде қоғамдық тәртіп сақтау, адамдарға көмектесу, сол біздің міндетіміз. Өзім үлкен жауапкершілік деп түсінемін соны. Ел тыныштығы қарымды жауынгерлердің қолында. Айбында әскеріміз жасай берсін. Мерей Мұратханқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен, Хабар 24. Сыр ұланы әскерден чемпион болып оралды. Қарулы күштер қатарынан бокстан ұлттық құрамаға бірден алынған Қамшыбек Қоңқабаев ел мақтанышы. Ол әскерлер арасында әлем чемпионы, құрлықтығы, дүниежүзілік біріншіліктердің бірнеше дүркін жеңімпазы. Өткен жылы әлем чемпионатында күміс жүлдегер атанған сыр оғланы енді олимпиада шыңын бағындыруды ойлап жүр. Қарулы, қарымды отан қорғаушының жаттығу залына тілшіміз барып сұхбаттасып қайтты. Бұл кездесу, бұл жекпе-жек кез келген сәтте бір ғана соққымен аяқталуы әбден мүмкін. Қамшыбектің күрзі жұдырығы арыстандай ағырған талайды сұлатты. Ол қазір аса ауыр салмақ бойынша Қазақстанның нөмірі бірінші боксшысы. Ата әнжілікті апайтөс алып ол әр кездесуіне тыңғылықта дайындалады. Өйткені артында тілеуқор отаны тұрғаны жадына тәрбие рухпен тоқылып санасына термен сіңген. Оңай бой жоқ, мен шынымды айтайын. Барлық бой қиын келеді. Қандай жаңағы қарсыласым новичок болса да жаңағындай. Онша көп тәжірибесі болмаса да, біздің салмақта өте қиын. Әр бір соққы жаңағы бүкіл шешіп кетеді да ол жерде. Сенмен сенбей шығып, бір удар жүріп қойып, сол жерде құдай сақтасын құлап қалсаң, карьераңа уже сен тосқауыл қоя, әрі қарай жалғастыру қиын болады. Сондықтан әр бір жекпе-жегім оңай емес деп ойлаймын. Тәуелсіздіктің төл құрдасы Қамшыбек құқық қорғаушылар отбасының қамшыстары. Атасы, әкесі және ағасы бәрі түгелдей ішкі істер органдарында тер төккен. Ағасы Асқар бокс залына жетектеп әкелгеннен бері Қамшыбектің әр қадамын әкесі Бейсенбай жіті қадағалап отырады. Қазақ айтады ғой, баласы атқа шапса, шешесі әкесі тақым қысып отырады деп. Енді сол енді бастарынан өткеннен кейін айтады ғой, тақымды қысып отырамыз дейді. Жарыс болып отқан кездерде жүрек ауырады, не қылады, енді анасы
келіншегенді көр алмайды оны. Біз көріп оғасын айтамыз. Олимпиада шыңына шығу Қамшыбектің ізгарманы. Дүниежүзілік бәсекеде Қазақтың алып ұлдары атой салып, алтын алмағаны қынжылтады. Қарсыласты қоғадай жапыру үшін Қамшыбек қазір тынбай тер төгу үстінде. Аса ауыр салмақта Қазақстан тарихында әлем және олимпиада чемпионы болмаған Мұхтар хан ағамыз болған күміс жүлдегер әлем және олимпиада ойындарында. Бұйырса сол рекорд дейді, сол рекорд жаңартсам дегім келеді. Тұңғыш аса ауыр салмақта Қазақтың тұңғыш әлем және олимпиада чемпионы болсам деген үлкен арманым бар. Сол арманыма келе жатырмын бұйырса. Құдай қаласа, бағым мен бабым бірге шапса, соны орындасам деген үлкен арманым бар. Қамшыбек қазір қызылордалық өрендердің үлгі тұтар былғары қолғап шебері. Отан қорғауға аттанып, чемпион болып оралған ұлдан сыр бойлықтардың күтер үміті зор. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда, Хабар 24. Биыл соғыс ардагерлеріне жалпы құны 2,7 миллиард теңге болатын бір реттік ақшалай қолдау көрсету көзделіп отыр. Қаражат жергілікті бюджет есебінен бөлінеді. Бұған қоса өткен 90-да әкімдіктер мен демеушілер әлеуметтік қолдау шараларына 2,6 миллиард теңге бағыттаған. Бүгінде елімізде Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің жалпы саны 2000-нан асады. Ал тыл еңбеккерлері мен Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне теңестірілген азаматтардың саны 200 мыңнан көп. Олардың барлығына мемлекет тарапынан жәрдемақы беріліп, қажетті көмек көрсетіліп келеді. Жыл сайын зейнетақы және басқа да әлеуметтік төлемдер мөлшері артып отыр. Мәселен, биыл 1 қаңтардан бастап ынтымақты зейнетақы 8%-ға, базалық зейнетақы көлемі 6%-ға ұлғаяды. Бұдан бөлек, Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне ай сайын 16 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде, яғни 38500 теңге арнаулы мемлекеттік жәрдемақы төленеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Әлемдік экономика үлкен сын тегеуірінің алдында тұр. Сарапшылардың болжауынша, 2019 жылдан кейін жаһандық экономика қарқыны едәуір төмендеуі мүмкін. Бұған қаржы ахуалының күрделенуі мен геосаяси текетірестер әсер етеді. Дүниежүзілік банктің бағалауына сәйкес, алдағы 20 жыл ішінде экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдердегі жұмыс орындарының 50%-дан астамы автоматтандырылады. Ал бұл өз кезегінде жұмыссыздықтың жаппай өріс алуына алып келеді дейді сарапшылар. Осындай экономикалық дағдарыстан шығу жолы қандай? Бұл тақырып жуырда өтетін Астана экономикалық форумында жан-жақты талқыланбақ. Қазақстан алдағы сын тегеуірінің белгілерін елеусіз қалдырмай мәселенің алдын алуға тырысады. Осы орайда Астана экономикалық форумы мен ондағы пікірталастар отандық сарапшыларға дұрыс бағыт-бағдар сілтері анық. Әлемнің дамыған және дамушы елдері геосаяси ахуалға қалай әсер ете алады? Тың технологияның адамзатқа пайдасы мен зияны қандай? Осы және өзге де сауалдардың жауабы Астана экономикалық форумында белгілі болады. Онда сарапшылар бүгінгі экономиканың әлеуеті, сауда және саяси байланыстардың келешегі туралы сөз қозғайды. Сондай-ақ спикерлер заманауи жаһандық сын тегеуріндер туралы пікір алмасады. Форумның құрметті қонақтары қатарында Италияның бұрынғы премьер-министрі Романо Проди бар. Аталған саясаткердің арқасында Италия республикасы бірыңғай еуропалық валюта еуроны енгізген алғашқы елдердің қатарынан көрінді. Сингапурде Қазақстанның транзиттік әлеуеті таныстырылды. Бизнес-форумға 500-ден сингапурлық компания өкілі және оңтүстік шығыс Азия елдері мен Еуропаның 16 елшісі қатысқан. Қазақстан елшісі Үсен Сүлеймен Қытайдың бір белдеу бір жол бастамасының құрлықтағы бөлігін жүзеге асыруда Қазақ елі мен Орталық Азия аймағы шешуші орында болса, осы жобаның теңіз бөлігінде оңтүстік шығыс Азия елдерінің маңызы зор екенін атап өтті. Үсен Сүлейменнің айтуынша, бұрын оңтүстік шығыс Азия елдерінің ирандық брендер Аббас айлағынан басқа Орталық Азияға тауар экспорттаудың басқа жолы болмаған. Ал Харгос логистикалық хабы мен
Лян-Юнган жүк терминалының пайда болуы сауданы қыздыруға және жаңа бағыттарды белсенді түрде қолдануға мүмкіндік ашты. Оңтүстік шығыс Азия елдері қауымдастығына мүше мемлекеттердің экономикасы әлемде 6-шы орында тұр. Осы ұйымның жалпы ішкі өнімі 2 триллион 400 миллиард долларға жетеді. Сингапур төрағалық еткен топ қарастыратын тақырыптардың бірі, бір белдеу бір жол бастамасына Асианға мүше елдердің қатысуы және Қытаймен ынтымақтасуы болып тұр. Бұған нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыру аясында Қазақстанда кіріп отыр. Елімізде логистикалық және құрлықаралық хабқа айналдырудың 5 бағыты белгіленді. Бұл Беларусь пен Ресей арқылы және Каспий теңізімен Қытайдан Еуропаға жүк тасымалдау және солтүстік пен оңтүстік бағыттар. Бір белдеу бір жол бастамасын жүзеге асыру аясында Қазақстанның әлеуеті мен мүмкіндіктері бізді жігерлендіріп отыр. Қазақстаннан Лян-Юнган теңіз айлағына жүк не бары 5 күнде, ал одан әрі теңізбен Сингапурге дейін 12 күнде жеткізіледі. Бұл өз кезегінде Асианға мүше елдердің компаниялары үшін Қазақстан және Орталық Азия нарықтарына кіруге мол мүмкіндіктер ашады. Лондонда қазақстандық студенттерге арналған жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Астана халықаралық қаржы орталығы Ұлыбритания жоғарғы оқу орындарында білім алып жатқан студенттер арасынан жас таланттарды іздейді. Осы орайда қаржы орталығы жанындағы үзіліссіз кәсіби даму бюросының қызметкерлері студенттерге мансапқа жетудің мүмкіндіктері мен келешегі туралы түсіндірді. Біріккен корольдіктегі меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігі ұйымдастырған жұмыс орында жәрмеңкесіне болашақ бағдарламасы бойынша және өз бетімен оқып жатқан жүзден аса қазақстандық студент қатысты. Олардың барлығы да Біріккен Корольдіктің жетекші оқу орындары Оксфорд және Кембридж университеттері, Лондон экономика мектебі, Ливерпуль, Манчестер университеттерінің студенттері. Қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов арбитраж орталығы және қаржы биржасы сияқты құрылымдарға білікті мамандар таңдаудың маңыздылығын атап өтті. Өйткені орталықты Еуразия кеңістігінде қаржылық хаб ретінде қалыптастыру тек мықты кәсіпқойлардың қолынан келеді. Бізге кім керек? Қаржы орталығы болғандықтан негізден қаржы, құқықтану, экономика, стратегия және даму бағытында білім алған студенттерді қарастырамыз. Халықаралық қаржы орталығы болғандықтан ағылшын құқығын қолданамыз. Алаңымыздың ресми тілі ағылшын тілі. Сондықтан Ұлыбританияда оқуын аяқтап жатқан студенттер біз үшін ең лайық үміткер саналады. Қаржы орталығы жанындағы үзіліссіз кәсіби даму бюросының қызметкерлері мамандануы және жұмыс тәжірибесі жағынан талаптарына сай келетін студент магистранттармен және келешек ғылым докторларымен бірқатар сұхбаттар жүргізді. Мен Астана халықаралық қаржы орталығында жұмыс істегім келеді. Осы қаржы орталығының дамуына зор үлесімді қосқым келеді. Өйткені мен халықаралық шетелдік мамандармен тығыз жұмыс істегенмін және қаржы орталығының дамуына осы тәжірибемді пайдалануға ниеттімін. Нәтижесінде құрылымдық бөлімдерге қажетті үміткерлер пулы жасақталды. Еңбек өтілі 7 жылдан асатын кәсіпқойлар таңдалып алынды. Арасында халықаралық сертификат иелері де бар. Сондай ақ қаржы орталығы жас мамандарының қатарын толықтыратын студент магистранттар да таңдалды. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін. Отан қорғаушылар күні ұлттық гвардия жауынгерлерінің де төл мерекесі. Сарбаздар күн сайын қала көшелеріндегі тыныштықты қорғайды. Әскери бөлімде болған тілшілеріміз бейбіт заманның батырларымен танысып қайтты. Қала көшелерінде үшеуден топтасып жүрген ұлттық гвардияның жауынгерлерін көргенде қала тұрғындары өздерін қауіпсіз сезінетіні анық. Бейбіт заман болса да олар әрдайым кез келген жағдайға сақадай сай дайын болуы тиіс. Қол күресінен әлем чемпионы Мұхаммед Али Арапбай әскери қызметке былтыр ғана келген. Болашағын әскери қызметпен байланыстырғысы келетін жас жауынгердің замандастарына айтары бар. Спорттың маған әскердегі өмірге көптеген пайдасы дейді. Әскердегі достарыма және де менен кейінгі артындағы өсіп жатқан әскердегі інілеріме, бауырларыма спортпен айналысып, әскери өмірін адал қызмет өткізіп және де елін аман оралған қалаймын. Осы әскерден кейін осы жұмысты жалғастыруға ниеттім, бұйырса. Ұлттық гвардияда тек әскери біліктілікті ғана үйретпейді. Жауынгерлер мемлекеттің заңын, психология ережелерін меңгеріп, кез келген жағдайда дұрыс шешім қабылдауға бейімделеді.
Военнослужащий должен уметь быть. Әскери қызметкер қиын сәтте тез әрекет ету үшін жылдам шешім қабылдай білуі қажет. Ол заңды қылмыстық әкімшілік кодекстің баптарын жатқа білуі тиіс. Сонымен қатар қылмыскерді тұтқындағанда қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін білек күші де қажет. Тәуелсіздік жылдары ұлттық гвардияның 150-ден аса жауынгері мемлекеттік марапатқа ие болған. Олардың 22-сіне өмір бойғы құрмет бекітілген. Көптеген қауіпті операцияларды бастан өткізген жауынгерлер өмірдің сынында қайыспай көтеретін нағыз азаматтар дейді командирлер. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы. Семейліктер женіс мирамы қарсаңда майдангерлердің рухына басы бауырласар зиратына гүл шоқтарын қойды. Алдымен қаза тапқан жауынгерлерді бір минут үнсіздікпен еске алып, жас ұрпаққа өткен тарих жайлы сыр шертті. Соғыс жылдарында Семей қаласында 5 эвакуациялық госпиталь жұмыс істеді. Қан майданнан ауыр жарақат алған сарбаздар пойызбен жеткізіліп отырған. Ал көз жұмған батырлар осындағы бауырласар зиратына жерленген. Военнослужащие нашей воинской части. Біздің әскерлеріміз жыл сайын бұл шараға ерекше мән береді. Өйткені бабалар ерлігі ұрпақ қоран, болашаққа батыл қадам басуға жетелейді. Сондықтан жеңіс жолында жанын құрбан еткен әрбір солдат бүгінгі жас ұрпақтың жадында мәңгі сақталуы тиіс. Шығыс Қазақстандағы Ұлан ауданының орталығында партизан жазушы Қасым Қайсеновтің 100 жылдығы тойланды. Отан қорғаушылар күнімен дөп келген игі шараға Ұлықбек Есәулет бастаған зиялы қауым өкілдері келген. Мәртебелі меймандар қатарында батырдың ұлы Болат Қайсенов те бар. Жиналған қауым 100 түп көшет отырғызып, партизан жазушының мұрасы ұрпаққа сая болатын дәріптеді. Ал орталық саябақта батырлар рухы ұлықталып, арнайы сейла орнатылды. Қасым Қайсенов кентінің басы көшелерімен сап түзеп, жүріп өткен Жасулан клубының тәлімгерлері де баба ерлігін үлгі санайды. Себебі халық қаһарманының ерлігі мен талабы талай ұрпаққа азық болары анық. Украина жерінде, одан сырт жерінде де соғысып келді. Соны айтатынды мынау тәртіп. Қатты айтатын ұлымына, әскерді армияда тәртіп болмай, жұмыста тәртіп болмай, іштегі береке болмайды дейдін. Сондықтан мұна бірлікті, тәртіпті, содан кейін мұна алға қойған үлкен биік мақсаттарға жетуді оғысы өзі айтып отыратын, және оғысы өзі ойына алған шарваны орындайтын, таңылықты болатын, елден де соны сұрайтын. Талдықорғанда тұратын Мекеевтер отбасы үй ішімен әскери қызметкер. Бұл әулеттің үлкені Мұрат Мекеев әскери салада 30 жыл жұмыс істеді. Қазір ұлдары да отан қорғау жолында аянбай еңбек етіп жүр. Қайғайсыз да сертіне адал, ісіне берік. Темірдей тәртіпті жандарына сергеткен жандар жайлы тілші бейнематериалында. Талдықорғандағы 18-де 404 әскери бөлімнің батальон командирі Ермек Мекеевтің күнделікті жұмысы дәл осылай басталады. Әскери бөлімнің жөндеу бөлімшесінен бастап, медициналық ротасына дейін оның қарамағында. Тіпті асхананды материалдық жағынан жабдықтау Мекеевтің міндетіне кіреді. Олардың қызметін тексереді, жұмысына жауап береді. Ермектің айтуынша, осының барлығы сақадай сай болу үшін темірдей тәртіппен асқан жауапкершілік керек. Мен 10-шы класстан бастап әскери мектепте оқыдым. Содан бері мысалы айтсақ, әр 5 саусақ бірдей емес дейді ғой. Әр адамға, әр балаға, әр қайсын, әр қандай подход дейді ғой. Сонда біреуіне мысалы дұрыс жылы сөйлеп айту керек, біреуіне мысалы кішкене қаттырақ айту керек. Сондықтан армияда бірінші очередь тәртіп дейді ғой. Тәртіп болған жерде бәрі мықты болады. Тәртіпті ұран еткен Ермек Мекеев бала кезден десантшы болды армандапты. Бауыржан Момышұлы атындағы әскери мектепті бітірген соң әскери институтқа түседі. Еңбек жолын взвод командирінен бастаған. Ал қазір білдей бір батальонды басқарып отырған ол әріптестерінің арасында да үлкен сый құрметке ие. Біз жыл сайын әуе десанты әскерлерінің арасында жарыс өткізіп тұрамыз. Соңғы 2 жыл қатарынан Ермек тек бірінші орын алып келеді. Мінезі байсалды, үнемі көңілді жүреді, спортты жақсы көреді, өте сенімді жігіт. Ал осындай жігітті әскери өмірге дайындауға атсалысқан жандар ол әрине Ермектің ата-анасы. Әулеттің отағасы Мұрат Мекеев 30 жылға жуық әскери бөлімдерде қызмет еткен. Ал Ермектің анасы Гүлбаршын Әбеуова госпитальда жұмыс істеген. Інісі Елтай да бүгінде отан қорғаушылар сапында. Ішкі істер министрлігінің Арлан арнайы жасағының құрамында. Қарсы болдым басында, өткен өзім әскер болдым. Шын қиындау дедім. Олған күнгін жоқ, мен барам. Әскери адам боламын.
дегенге бауыржан болушына апарып, сонда оқуға түсіп, оқуын бітіріп, қазақ офицер болып жүр, комбат болып жүр, дәріс өтіп жатыр. Өте қуаныштымын. Военный болған жақсы семьяға. Қызымды да соған баулып жатырмын қазірден бастап. Алла қаласа, ол да әскери госпитальда істейді. Қазір Мекеевтер шаңырағында келесі ұрпақ өсіп келеді. Атасы мен әжесі қос немересін генералым деп еркелетеді екен. Балаларды жастайынан бұлай атау, олардың болашағына зор ықпал етеді дейді олар. Себебі бұл әулетте отанды қорғау деген ұғым расында да қастерлі дүниеге айналған. Дамир Берікұлы, Гүлнар Жантасова, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.